Израильдің Рамалла қаласында өзіне өзі аштық жариялаған қамаудағы тұтқында қолдаушылар шеруге шықты. Палестиналық журналист Махаммад Әлі Кейканың астан бас тартқанына бүгін 87 күн. Оны Израиль құқық қорғаушылары 2015 жылдың 25 қарашасында Хамас ланкестік үйімен байланысы бар деген күдікпен мерзімсіз әкімшілік қамауға алған. Айта кету керек, жазалаудың мұндай шарасы күдіктіге ешқандай айып тақпай-ақ белгісіз мерзімге абақтыға жабуға рұқсат етілген. Дәрігерлердің айтуынша, аштықтан Мохаммадтың денсаулығы сыр бере бастапты. Біз оның денсаулығын ойлап алаңдаймыз. Дәрігерлердің сөзіне сенсе, өмірі қол үстінде тұр. Кез келген уақытта өліп кетуі мүмкін. Оған қарсы ешқандай айып тағылып, үкім шығарылған жоқ. Сондықтан ол қасарысып, тамақ ішпей барлығының тезірек біткенін қалап отыр. Бұған дейінгі қамалғандар да осылай жасаған. Ішкі қауіпсіздік министрлігі мен түрме қызметкерлері енді ол өліп кетсе не болады деп алаңдауда. Онда батыс жағалауда ереуілдер белең алады. Әкімшілік қамау арқылы олар Мухаммадтың бостандығына нұқсан келтіріп отыр. Ал ол бұған қарсы шығуға толықтай құқылы.